Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Мені таныдыңыздар ма? Иә, дұрыс айтасыңдар. Мен Қар патшалығынан келген Қар ханшайымы боламын. Мен сіздерге құр қол келген жоқпын. Өз патшалығымнан сіздердің өлкелеріңізге қарды ала келдім. Сіздердің мектептеріңізде туған күн иелерін құттықтау мерекелік іс-шарасы жүріп жатыр екен. Сол туған күн иелерін құттықтау үшін арнайы келіп тұрмын. Үшінші Б сынып оқушысы Даниял, сәлем! Туған күніңмен құттықтаймын. Деніңе саулық, бақытты балалық шақ тілеймін. Төртінші Б сынып оқушылары Рахат пен Фархаттың да туған күні келіпті. Рахат, Фархат, туған күндеріңмен сабақтарыңды жақсы оқып, бір-бірлеріңе қамқор болыңдар. Осы желтоқсан айында 5 А сыныбының оқушылары Арман мен Кариманың да туған күні келіпті. Арман, Карима, туған күндерің құтты болсын. Дендеріңе саулық тілеймін, ата-аналарыңның мақтанышы болып жүре беріңдер. Алтыншы А сыныбында оқитын әдемі қызымыз Жұлдызайдың туған күні екен. Жұлдызай, туған күніңмен сабағыңды жақсы оқып, әрдайым күліп ойнап жүре бер. Жетінші А сыныбында оқитын Нұрбол, туған күніңмен саған шын жүректен өмірдің бар асылын, байлығын, жақсылығын, қуанышын тілеймін. Барлық туған күн иелері, мен сіздерді туған күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Құттықтаймын. Менің қолымдағы сиқырлы таяқшаны көріп тұрсыңдар ма? Мен бұл сиқырлы таяқшамен туған күн иелеріне музыкалық жолдама жолдамақшымын. Өмір, жақсы көңіл тілейміз бәрін. Өмір, жақсы көңіл тілейміз бәрін. Өмір, жақсы көңіл тілейміз бәрін. Бүгінгі күн ерекше, күн күліп тұр емес пе? Себебі бұл күні туған күн. Құттықтап досымызды, тілекке қосыл ізгі, барлығы шаттанып қуансын. Туған күнің құтты болсын, сыйлық болсын бұл күнің. Тәтті өмір, жақсы көңіл тілейміз бәрін. Жаныңда жақындарың құттықтап жатыр, бәрі керемет тілектер жолдансын. Балақай, ауырмастан жақындар бауыр басқан, әрқашан өзіңді қолдасын. Олай болса, балалар, мен өз патшалығыма қайтайын. Сіздер туған күндеріңізді жақсы атап өтіп, ұмытылмастай естеріңізде қалсын. Және де осы қыс мезгілін көңілді де қызықты өткізулеріңізге тілектеспін. Тәтті өмір, жақсы